Керей мен Жәнібек хандардан кейін билік тізгіні олардың ұлдары Бұрындық пен Қасым сұлтандардың қолына көшті. Әуелі ата жолымен Бұрындық сұлтан хан атанды. Ал қазақ қолының бас сардары лауазымына Қасым сұлтан ие болды. Ұлы дала таңы деген сөздің өзі бүкіл қазақ ұлтының бүгінгі күнге дейінгі құндылықтары. Түбінде осы қарашынақтан бірдеңе шығады. Өзіңізге тартса жаман болмас. Ай, мынау саған астыңа ат. Мынау? Қолына қылыш. Жау қайырар, батыр бол. Тарихи фильм, экшн фильм дейміз. Өзінің орны бар фильм. Ер! Ел бақыт үшін туып, ел үшін өледі. Алаш! Кино шынмен сценарийден басталады. Ең бірінші сценарий. Сценарий мықты болса, актерларға да қызық ойнау, режиссерға да қызық түсіру. Бір екі актер, он актердің сахнасы болып жатса, оның арт жағында 600-ден 2000-ға дейін қызметкер жұмыс істейді. Қазақ хандығының қалыптасуына үлкен үлес қосқан Керей Жәнібек дейміз ғой. Ал ары қарай жалғастырушы осы екі ұрпақ. Яғни Жәнібектің баласы Қасым хан болса, Керей ханның баласы Бұрындық хан. Бабамыздың ғана, анамыздың көз жасы сіңген бұл даланың тоқымдай жерін жауға берсек, елдігімізге сын. Басты рөл Қасым хан атамыз, оны Берік Айтжанов сомдады. Өте тамаша сомдап шықты. Тез арада елді тәртіпке келтірмесе, кеш болмақ. Ол үшін мен, әуелі жаратқан иемнің жәрдемімен, сонан соң Бұрындық ханның пәрменімен, Қазақ хандығының жалпыға ортақ жарғысын хатқа түсіруді қолға алмақ. Қасым ханның қасқа жолы деген ауызекі сөз бекірден бекір айтылмаған. Өйткені Қасым хан Қазақ мемлекетінің қалыптасуына үлкен-үлкен еңбек еткен адам, тарихи тұлға. Хандықтың заң закондарын, ауыл елдің бәрінің басын құраудың, шайбанидтердің сол қазақ еліне шабуылы менен жалпы өзінің қоластына кіргізіп алу үшін тыраштанған қимыл әрекеттерінің жеңіп шығып, қазақ елінің мемлекетін құруға ат салысқан өте керемет тұлға. Ең бірінші күн сүйемкі басталғанда, Қасым хан көшке шыққанда, ауа райы да бізге көмектесті. Бірінші сахна бізде керемет аңыз сияқтай болып қалған. Сол қар жауғанда. Бұрындар, жау кеп қалды. Шайбандар. Қасым хан атамыз жайлы оны таң асырып жылау болады. Ол өзіміздің атамыз. Қазақ болғасын әрине бүйрегің қазаққа бұрады, өзіңнің атаңа бұрады. Ассалаумағалейкум, Қасым. Уағалейкумассалам. Мен енді актер болғандықтан бұл жерде енді біреу жағымсыз кейіпкерді сомдау керек, алу керек. Өйткені өзіміздің жағымды кейіпкерімізді, атамыздың болмысын, тұлғасын одан әрі көтеріп әспеттеу үшін менің рөлім Мұхаммед Шайбаның рөлі маған бір қызықты рөлі болды. Шапқандарың не? Бәлкім Бұрындықтың бұйрығынан аса алмадым дейтін шығарсың. Айтшы. Мұхаммед Шайбан мен Қасым ханның аналары екеулі апалы сіңілі. Екеуі бір-біріне бөле. Кино барысында қарасаңыздар, бала кезінен екеулері бір-бірімен жаңағы балалық, жаңағы ұстасып қап, төбелесіп сондай болып жатады. Әуелі маған беру керек. Тарт қолыңды. Өйткені мен хан боламын. Жөніңді біл. Кімнің соңынан жұрт ереді, сол хан болады. Дәмесін қараш мыналардың. Сендер емес, мен хан боламын. Екеуің де маған туыс емессіңдер. Ата жанымсыңдар. Көрсетемін әлі сендерге. Бір-бірін жаңағы әсіресе мынау Мұхаммед Шайбан жағынан. Бұрындық хан 30 жыл тақта отырады. Қасында Қасым хан болады. Атаңа нәлет. Мұхаммед Шайбан. Сұлтандарды түгел шақыр. Аттанамыз.
Сығанақты соғысыз алғаның арасымын. Жер қайысқан қазақтың қалың болы көшінен көрінгенде, жауларымыздың десе әмсі осылай дірілдеп кететін болсын. Елу-де-елу ұстандыма деп ойлайым. Яғни сары нәсілді және монғолоид нәсілді әлпетті ұстандыма деп ойлайым. Ол режиссердің өзі шешімі шығар. Алайда тарихта көп хандарымыздың көзі көк болып салынады суретшілердің сипаттауында. Таң бозында жауға аттанамыз. Хан ием. Мұрынды ханды ойнап, Шайбан ханмен соғысам, Шайбанимен соғысқан кезде, ол жерде кәдімгідей сценалар бар, батальный сценалар, садақ атып, мысалы, жараланатын жерім бар, басымнан ұратын жер бар. Кәдімгідей шоқпармен бастан да өтіп кеткен кезі болды ол жерде. Бұл әлгі масса дейміз, бүкіл әскер, ауылдың балалары шашал десе бас алатын, тіпті басымызға дейін шығып кетеді жылқысымен. Осындай тіпті сахналар болды. Әй-шүй жоқ, жылқының үстіне шығып кетеді. Өздерімен өздері қазақтың жаңағы қаны тасып деген сияқты. Оларға бірнеше рет түсіндіріп, тоқтатып, айналайындар, сендер мына жерде жауынгерсіңдер, мына жерде мынау ортада хандарың жүр. Бұрындық ханға мүмкіндік беріңдер деп. Осындай да кино болғаннан кейін енді неше түрлі болады ғой. Ұмытпасам шілде айының 22-сінде біз Қапшағай маңында құмдалада көл жағасында Бұрындық ханның үйлену тойын түсірдік. Ол кезде естуімше 50-дің үстінде болды. Күннің ыстықтығы 50 градустан жоғары болды. Күннің астында хан шатырында үлкен той болды. Бұрындық ханның тойы, Бұрындық хан мен Алтынбекенің үйлену тойы болды. Би шонжарлар, бай бағландар, ел жұрт түгел жиналып, астау-астау ет асылып, жаңағы аттармен тасып, сондай бір керемет түсірілім күні болды, бірақ ол өте қиын болды, өте ыстық болды. Ой, игі жақсылар, бүгін бір төрт көзіміз түгел жиылған күн болды. Ол кезде сол өзіміздің ата-бабаларымыздың жаңағы тәсілімен ыстық қайнап тұрған қара шайды қалың шапан ішіктермен отырып ішіп, терлеп, ыстықты солай ыстықпен қайтарған болдық. Алла разы болсын. Ой, қайтып болсын. Халық қалап осы әрбір жеңісте Қасым, Қасым Сұлтан, Қасым деген кезде мына Бұрындық ханға бұл өте жақпайды. Шайбан шақырды екен деп шауып кете бересің бе? Мен емес пе ханым? Шайбандармен соғыстан кейін үлкен осы соғыста жараланып, 70 жас ауырып, өзінің де ойы сол халықтың көңілін аулап, Қасым ханға деген көңілі ауып, арғарай жалғастырушы енді осы Қасым хан болады ау деп, Қасым ханды шақырып, тақты Қасым ханға береді. Билер алқасы кеңесе келе, Қасым Сұлтан Жәнібек ұлын бір ауыздан хан сайлады. Алаш! Алаш! Қасиетті хан асасы, ел билігімен елдігін берік ұстанайсың. Фильмнің түсірілімі басталмастан бұрын 3-4 ай дайындық басталды. Сол кастингтен өткен сәтте бірден айтты, Намадстанс каскадерлік тобымен солардың базасында және Қазақ фильм киностудиясында және осы біздің Қазақ күрес федерациясымен бірлесіп күрес залдарында осы физикалық дайындықтар басталып кетті. Көптеген актерлар түсті, танымал танымал. Бәріміз де осы фильмнің жақсы шығуына шамамыз келгенше атсалыстық. Өйткені бұл фильмнің тақырыбы Қазақтың жалпы мемлекет бойынша қалыптасуына үлкен әсер қалдырған
заман болған соң бізде еліміздің патриоты ретінде осы мақсатты құрындап шықтық. Біз жиналып өте көп кітаптарды оқып шықтық тарих бойынша, бірақ біздің тарихты Қасым хан туралы ақпарат өте аз. Бірақ бізге өте көп кісілер көмектесті. Камерамотордан бастап, Берекет Кәрібаев ағамыз, белгілі этнограф тарихшы, және Ерлан Төлеутай, қазақтың дәстүрлі өнерін дәріптеп жүрген атақты ғалым, сценарист Бекболат ағамыз, және Ақан Сатаев ағамыз үнемі қасымыздан алыстамай жұмыс істеді. Яғни тарихқа байланысты, тілге байланысты, және дәстүрлі өнерге байланысты, сөз саптауымызға байланысты, іс-қимылымызға дейін сол кісілердің бақылауында толыққан жұмыс істедік. Үште тұратын кездер болды. Төртке дейін жету керек болды. Төртті сол жерде бір сағат біздің басты рөлді ойнайтын бірінші актерларға грим жасау керек. Бесте бастап кетуіміз керек. Үлгіреме айтса алтыда бастау керек. Күннің шығуына байланысты. Мұның бәрі режим. Сондықтан оның бәрін қадағалап, бақылап отырған режиссер, қасындағы көмекшілері, ассистенттері бар. Сондықтан бұл өте оңай жұмыс емес. Начали. О, енді оланың еркін ерлері. Жазғанда біз былай бөліндік. Екі, үш сахна жазып, содан кейін кеңесшілерге беріп, тексеріп бәрін сол ақырындап-ақырындап жұмысты өткіздік. Бұл жердегі айта кетерім, жалпы гримерлардың жұмыс қатына дейткені, сақал, морт түсіргені бәрлігі өзім қалай болар екен деп ойлаймын. Өте бір қою, мынандай қалың мұртпен менің алғашқы түсуім жалпы актер ретінде. Ассалаумағалейкум. Не үшін біз тарих кино түсіреміз? Кино көргенде жастар рухты түсінсін, біз қазақпыз деп, біз осындаймыз деп. Тарихы жанданған елде жастарының да рухы жанданады. Тарихы жалындап тұрса, атойлап тұрса, сол елдің әрбір қазақ азаматы мен азаматшасыларының да рухы да әрбағы атойлап, асқақтап, жалындап тұрады. Ай, шіркін-ай, атамыз осындай болған екен ғой жарықты. Біз не істеп жүрміз, біздікі мынау не жүріс деген өз-өзіне ішінде сұрақ қоя. Сондықтан да өз-өзін істеп сұрақ қоятын құнды фильмдеріміз көбейсін. Ұлы дала таңы. Бұл біздің бүгінгі егемендігіміз, тәуелсіздігіміз. Осы құндылықтарымызды біз ары қарай жалғастыруымыз керек. Ол үшін ұрпағымыз дайын болу керек. Сондықтан да мен жастарға айтатыным, ұлттық құндылықтарымызды жоғалтпау үшін ұлттық дүниелерімізді қараңыздар.